Сәлем оқушылар. Бүгін сіздермен тағы да ойлап ойларын. Біз осы жолы комбинаторика элементтері деген екінші тараудың параграф 8 сандардың факториалы орналастыру мен алмастыру тақырыбындағы А деңгейлі есептерді шығаратын боламыз. Жалпы осы А деңгейлі есептерде 5 есеп бар екен. Біріншісі n элементінен тұратын қайталанбайтын алмастырулар саны қандай формамен есептеледі, ал екіншісі n элементінен тұратын қайталанбайтын орналастырулар саны қандай формамен есептеледі деген. Осы тақырыптың басында сендерге екі формула көрсетілген, иә. Ең біріншісі pn тең болады n факториал, екіншісі a n-нан k тең болады n факториал бөлінген n алынған k факториал, иә. Енді осы формулалар қайсының екенін жаттаудың оңай жолын көрсетейін. Бұл жерде алмастыру және орналастыру деген сөздер екі түрлі болып тұр. Алмастыру болса, екі бірдей затты бір-бірімен алмастыруға болады деп қарастырып, осы формуланы алмастыру ретінде жаттап алсаңдар болады. Келесі орналастыру дейді. Орналастыру деген бір затты бір жерге апарып орналастырасың, оны апарып бір жерге орналастырасың. В общем, ұзақ көп, иә. Бұл формула салыстырмалы түрде мынаған қарағанда ұзақ күрделі болып тұр ғой. Сондықтан да осы формуланы орналастырулар ретінде жаттап аласыңдар, ал бұны алмастырулар ретінде жаттап алсаңдар болады. Сонда мынау біріншісі болды, мынау екіншісі болды, иә. Келесі есепке кеттік. Келесі есептерде бізде есептеулер екен. Біріншісінде P4 дейді. P4 дегеніміз 4-тің факториалы, бірінші формулаға тең, бағанағы. 4 факториал деген 1-ден 4-ке дейінгі сандардың көбейтіндісі. Яғни 1, 2, 3, 4-ті бір-бірімен көбейтсең, бізде 24 деген жауап шығады екен. Екіншісі бізде P6 дейді. P6 дегеніміз 6 факториал екен, жазу енді орыста болып жатыр. 6 факториал дегеніміз 1-ден 6-ға дейінгі сандардың көбейтіндісі. Бұл жерде біздің жауабымыз 720 шығады. Келесі үшіншісіне кеттік. Үшіншісі бізде сәл күрделірек екен. P7 бөлінген P5 дейді. Бұны дәл мыналар сияқты шығара бересіңдер. 7 факториал бөлінген 5 факториал тең болады. Бұл жерде енді қысқарту амалын қолдансақ болады, иә. Біз 7 факториалды 5 6 көбейтілген 7 деп жазамыз ғой. Астында 5 факториалдың өзін жазып қояйық. Мына екеуі қысқарып кетеді. 6 көбейтілген 7 қалады. 6 көбейтілген 7 бізде 42-ні береді. Ал енді төртіншісіне кеттік. Төртіншісінде бізде P6 бөлінген P8 деген екен. P6-мыз 6 факториал, 5 факториал. Бұл жерде тағы да қысқарту істейік. Кішкентай факториалды өзін жазып қояйық та, үлкенді қысқартуға ыңғайластырамыз. 6 факториал көбейтілген 7 көбейтілген 8 деп жазамыз. 6 мен 6 қысқарып кетеді. Үстінде 1 бар ғой. 1 бөлінген 7 көбейтілген 8 болады екен. Бұл бізде 1 бөлінген 56 деген жауапты береді. Келесі 5-ті сәл аса қарай жазсақ, 5 пен 6-ны. 5-шісінде бізде P8 бөлінген P7 қосылған P5 бөлінген P6 тең болады деген. Орнына қой жазалайық. P8-іміз бізде 8 факториал бөлінген 7 факториал қосылған 5 факториал бөлінген 6 факториал екен. Енді қысқартулар енгізіп алсақ болады. 8 факториалда 7 факториал көбейтілген 8 деп жасақ болады. Астындағы 7 факториал қойсылайық. Қосылған 5 факториал үстін жасылайық. Астыңғысын 5 факториал көбейтілген 6 деп жазамыз. 5 пен 5 кетті, 7 мен 7 кетті. Сонда 8 қосылған 6-дан 1-ге. Бұл жерде бізде осындай жауап шығады екен. Келесі ең соңғы 6-шысы. 6-шысында P9 бөлінген P7 алынған P7 ал бөлінген P5 екен. Факториалға келтіріп алайық. 9 факториал бөлінген 7 факториал алынған 7 факториал бөлінген 5 факториал. Енді қысқартуларға ыңғайластырсақ, 7 факториал көбейтілген 8 көбейтілген 9 деп аламыз. Астыңғысын жазсалайық. Мына жақта біз 7 факториалды 5-ке ыңғайластырсақ, 5 факториал көбейтілген 6 көбейтілген 7 болады екен. Астындағы 5 факториал жасақ, 5-тен 5 кетті, 7 мен 7 кетті. Сонда бізде 8 көбейтілген 9 азайтылған. Мына жақта не қалды? 6 көбейтілген 7 қалды, иә? 6 көбейтілген 7. Сонда бізде 72 азайтылған 42. Бұл жерде біздің жауабымыз 30 шығады екен. Осымен екінші есеп толығымен аяқталды. Келесі 3-ке көшейік. 3-те бізде
3334 саны өзгеретіндей етіп цифрларды алмастыру санын табуымыз керек екен. Келесінде бізде жоқ, бір-біріне шығарып алайық, иә. Бізде мына саны өзгеретіндей ету керек. Сондықтан да біз өзінің бастапқысы 3, 4 қой. Өзгеретіндей ету үшін 4-ті қосуымыз керек. 3, 4, 3 немесе 3, 4, 3, 3 немесе 4, 3, 3, 3 деп мынау бастапқы өзінікі, ал біздің шыққанымыз осы үшеу болады екен. Келесі бізде 3, 3, 3, 4 саны өзгермейтіндей етіп цифрларды алмастыру санын табуымыз керек. Бұл жерде өзгермейтіндей болу үшін 4-ті мүлдем қозғамау керек. Қалған 3 санды біз қозғай аламыз. Сонда бізде 3 санын әрбір үштікке қоюымыз керек. Келесі бізде үшіншісінде айтқан комбинаторика сөзін өзгермейтіндей етіп әріптерін алмастыру керек, иә. Бұл жерде не істесек болады? Астына жазайық. Комбинаторика өзін жазып алайық. Жоқ, мына жерге белгілей салайықшы қызыл ручкамен. Бірдей мына жердегі сәйкес келетіндерді бояп алайық, яғни осымен осыны ауыстыра аламыз дегендей ше. Мына к мен к сәйкес келеді екен. Одан да тоже екеуі бар. О мен о сәйкес келеді. М ше. М жалғыз екен. Б жалғыз. И екеуі бар. Н жалғыз екен. Адан екеуі бар екен, иә. Осымен бізде шыққан ол біз бірдейлер к, о, и, а деген төртеуі, иә. Осылардан екі-екіден бар, яғни осы төртеуін алмастыра аламыз екен. Келесі төртінші есепке көшсек, қазір ручкамызды ауыстырып алайық. Төртінші есепті айтқан, бір цифр екі рет қайталанбайтындай 6, 7, 8, 9 сандарынан құрастырылатын 4 таңбалы сандар қаншау деген, иә. Бұл жерде біз жай ғана бірінші формуланы қолдана саламыз. Бір деп жазып қояйық. П 4 тең болады 4 факториал дей саламыз. Яғни 1-тен 4-ке дейінгі сандардың көбейтіндісі 24 шығады екен. Екіншісінде бізде үшбұрыш, дөңгелек және квадратты түстері әртүрлі болатындай етіп, көк, қызыл және сары түстермен бояу тәсілінің санын табуымыз керек. Бұл жерде 3 элемент берген. P3 тең болады 3 факториал тең болады 1 көбейтілген 2 көбейтілген 3 тең болады 6. Келесі үшіншісінде жарысқа қатысушы 7, ойыншыға 7 орынды үлестірудің қанша тәсілі бар деген. Бұл жерде 7 элемент берілген. P7 тең болады 7 факториал, яғни 1-ден 7-ге дейінгі сандардың көбейтіндісі 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Бұл жерде бізде 5040 деген жауап шығады екен. Келесі ең соңғы есебіміз қалды. 5-8. 5-8-дің біріншісін шығарайық. Бұл жерде бағана сендер тек қана алмастыруды қарастырдық қой бағанадан. Енді бұл біздің күрделірек формуланы қарайды ғой, ең бастапында айтқан орналастыру етілген. Сонымен шығады. А 7-де 4. Бұл дегеніміз 7 факториал бөлінген, 7 алынған 4 факториалды береді екен. 7 алынған 4 бізде 3 факториалды береді. Үстін 3 факториалға ыңғайластырып алсақ, 3 факториал көбейтілген 4, көбейтілген 5, көбейтілген 6, көбейтілген 7 астындағы 3 факториалдың өзін жасайық. Бұл мен бұл кетеді. Бұл сандарды көбейтіп шығайық. 4, 5, 6, 7 деген 4 санды көбейтсек, біздің жауабымыз 840 болады екен. Келесі екіншісі А 5-тен 4 деген, яғни 5 факториал бөлінген 5 алынған 4 факториал. Бұл жерде бізде 1 факториал шығады, яғни 5 факториал 1 факториал 1-ге тең. Яғни 5-ке дейінгі сандардың көбейтіндісі 1, 2, 3, 4, 5. Бұл жерде жауабымыз 120 шығады екен. Осымен біздің А деңгейде барлық есебіміз аяқталды. Назарларыңа рахмет, оқушылар.